Өңірде пайдаланылмай жатқан 2 миллион 455 мың гектар жайылымдық жер бар. Оған 2,5 мыңға жуық адам иелік етеді. Сондай-ақ 200 мың гектар шабындық жер жай жатыр. Оның барлығын мемлекет меншігіне қайтадан беру оңай емес. Алайда бұл бағытта бірқатар шара қолға алынды. Жыл басынан бері 60 мыңға гектар жуық жер қайтарылып, 90 мың гектардан аса алаң игерілді. Көріп отырмыз, өте үлкен проблема, жаңа сіздердің өңірлеріңізде ғана емес, біраз жерде кездесіп жатыр бізбен. Енді былай қарасаң әділетсіздік. Акцияның жаңа 96% бір адамның қолында, қалған 3% жаңа пайдаланушылардың қолында деген секілді. Ол ертең талқыға салса да бұлар жеңе алмайтын белгілі, бұл әділетсіздік. Аудан тұрғындары Новоникольск шаруа қожалығының құрамына 1996 жылы кірген. Пайдалануға берілген жер көлемі 11,9 гектар. Алайда олар осыдан 5 жыл бұрын өз жерін қайтарып алып, егіншілікпен айналысқылары келген. Бірақ бұл мәселе әлі күнге дейін шешімін таппай отыр. Біз өз құқығымызды пайдаланып, серіктестіктің құрамынан шыққымыз келеді. Алайда бізге оның құрылтайшылары кедергі жасап отыр. Адамдар қорқады. 350 адам біз. Оның 50-ден астамы шығып, өздері жермен айналысқысы келеді. Бірақ бізді босатпай отырғаны қынжылтады. Алайда тұрғындардың құқығын қорғайтын заң жоқ. Бұл мәселені шешу де оңай емес. Соңғы 6 жылда бір адам өз жерін серіктестіктің құрамынан қайтарып алған. Әкімшіліктің құқығы жоқ. Сіздің жерді қайтарып бер деп араласуға да құқығыңыз жоқ. Сыпайы түрде беріңдерші, халық өмір сүрсін деп айтсаңыз болар еді. Бірақ ол жүзеге аса ма? Ешбір заң бізді қорғамайды. Серіктестіктің басшылығы оларға кедергі жасай алмайды. Тұрғындардың барлығы бірігіп, ортақ келісімге келсе, шаруа қожалығының құрамына шығамыз дегендерге ешкім шектеу қоймайды. Республикалық комиссия мүшелері бір мәселені шешудің екі нұсқасын ұсынды. Жиында тұрғындарды толғандырған барлық сұрақтарға жауап берілді. Бұл мәселе әрдайым бақылауда болмақ. Сондай-ақ серіктестің жұмысын толығымен тексереміз, дейді сала мамандары. Мәселені шешу қажет. Жабулы қазан, жабулы күйінде қала беретін болса, тұрғындар ертең президент әкімшілігіне жүгінеді. Әсіресе мұндай жер мәселесі өзекті. Серіктестіктен біреу шыққаннан кейін мүлікке, жарғылық капиталға қайтадан бағалау жүргізілмесе, бұл заң бұзушылық. Бүгінде жер аманаты республикалық комиссиясы өңірдегі түйткілді мәселені шешу жолында бірқатар шараны қолға алған. Ақмола облысында пайдаланылмай жатқан 60 мың гектар жер мемлекет меншігіне қайтарылды. Сондай-ақ тағы да 336 мың гектар жерді қайтару бойынша іс сотта қаралып жатыр. Аида Хамитова, Айгерім Бегенова, Жүрсін Өмірзақ, Көкше ақпарат.